Бәріміз де қазақтар 300-ден тұратынын білеміз. 300-ге бөлінбейді, 300-ден тұрады. Ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз. Неге дәл солай аталды дейсіз бе? Бұл қазақ тарихындағы ең қиын сұрақтардың бірі болып келеді. Және нақты жауап әлі берілген жоқ. Алайда мен сіздерге түсіндіріп кетуге тырысайын. Бастайық. Назар аударыңыздар, егер де комментарияларда «Ойба, менің руым күшті, менің жүзім басқалары қарағанда мықты, пайдей біз бәрін тартып жүрген, анау, мынау» деген пікірлерді тапсам, оларды жоямын. Бұл видео тек жаңадан білім алып, демалуға арналған, ал соңында шығарылымның түп мағынасы айтылады, сол үшін ұрсыспай ләззат алайық. Ең алдымен 100 деген сөзді қарастырайық. 100 дегеніміз 100 саны, тағы да 100 арабшадан бөлшек деп аударылады. 110. Міне толығы, міне бөлшегі. Иә, сондайдан нұсқа бар. Сонымен қоса 100 деген бет, түр дегенді білдіреді. Мысалға, жүзі таныс, яғни түрі таныс. Немесе, жер жүзі дегенді алайық, яғни бүкіл жер беті дегенді білдіреді. Неге жүздерді ұлы, орта, кіші деп атады? Бірінші нұсқаны қарастырайық. Күн шыққан кезде шығыстан шығып, батыстан батады. Ең әуелі күннің көзі еліміздің оңтүстік шығыс жағынан шығады, яғни ұлы жүз. Кейін орталық Қазақстанда шығады, орта жүз. Одан кейін бар батысқа барады, кіші жүз. Сонымен қоса жүздерді олардың теңіз деңгейінің орналасқанына қарай аталды деген болжам бар. Ең жоғары тау бектерінде орналасқан ұлы жүз, кейін Сарыарқа даласындағы орта жүз, ал кіші жүз еліміздің батысында теңіз деңгейінің төмен орналасқан. Мінекей, осындай нұсқа бар. Естеріңде сақтасаңдар, ары қарай жылжиық. Ал осы болжамға көп деген тарихшылар сүйенеді. Жүздерді олардың ағалығына қарай атаған, яғни ұлы, орта, кіші жүзді. Ол қазақтардың үлкенге деген сый құрмет көрсетуінен шыққан. Мейлі қас жауы болса да қазақтар үлкенді сыйлайды. Бірақ нақты кім үлкен, кім орта, кім кіші болған екен? Бұған жауап өте көп. Бірінші жауабын қарастырайық. Қазақтарда Қасым хан дейтін хан болған. Қасым ханға халық қатты риза болған, бірақ оның құрметіне Астананы ешкім атамаған. Қасым хан қайтыс болғаннан кейін Мамаш хан болды. Алайда ол кенеттен көз жұмып, оның билігі көпке созылмайды. Сол кезде таққа үшін күрес басталады. Әр қайсысы жеке хан болғысы келгендіктен бөліне бастады. Тайыр атты сұлтан оңтүстікте Моғолстан маңында қалды. Тоғым мен Шығай сұлтандар орталықта қалды. Ал Хақназар батыс жақта қалды. Хақназардың өмірі негізі өте қызық. Сүлейман сұлтаннан кем емес сериал түсіруге де болады. Шығу тегі мен жасынан ең үлкен Тайыр сұлтан. Ортаңғысы Шығай, ал кішісі Хақназар болған. Сол үшін де олардың елік еткен жерлерін ұлы, орта, кіші деп атады. Осылайша бөлініп Қасым ханның айтқан елді әбден әлсіретіп жіберді. Қасым хан болса әттен. Үлкендікке байланысты тағы бір нұсқа бар. Қазақ хандығын құрған Керей мен Жәнібек. Қазақ хандығы мен көршілес Моғолстандағы, Сібір хандығындағы, Ноғай ордасындағы ру тайпалар Қазақ хандығының ру тайпаларының туысқандары еді. Сол елдер ыдырағаннан кейін ондағы халық Қазақ хандығына көше бастаған. Ол жайлы тарих марихтың екінші шығарылымында айтып өткен. Сілтемесі міне тұр. Моғолстан ыдырап кеткеннен кейін адамдар Қазақ хандығына көшкен. Моғолстанда Шағатай ұрпақтары билеген. Шағатай Шыңғыс ханның ұлы, жасақ заңдар жинағының қорғаушысы. Былайша айтқанда қара шаңырақтың иесі. Сол үшін де оларды ұлы жүз деп атады. Елдің батысында болса Ноғай ордасы ыдырап кетіп, халқы Қазақ хандығына көшіп келеді. Ноғай ордасын билегендер Шыңғыс ханның ұрпақтары болмаған. Сол үшін де олар кіші жүз болып кеткен. Кезінде Шыңғыс ханның ұрпақтары жоғары бағаланған. Ал орта жүз, орта жүз болып қалған екеуінің салдарынан аталған. Сонымен қоса орта жүз шын мәнінде орда жүз деп аталады деген болжам бар. Неге десеңіз, себебі Қазақ хандығының хандары көбінесе орта жүздің хандары болған. Ал енді аңыздарға көшсек. Қазақтың ауыз әдебиетінде жүздердің пайда болуын Алаша атты ханмен байланыстырады. Ол аңыздардың біреуін қазір айтып берейін. Аңыз бойынша ханда ұл туады, бірақ бәйбішесінен емес, ал екінші әйелінен. Бәйбішесі баладан құтылғысы келіп, Сырдария өзенінің ағысымен жіберіп тастайды. Баланы жасқа жеткен балықшы ата тауып алады. Бала ала түсті болғандықтан оны Алаша деп атап кетеді. Алаша ақылды, дана және батыл болып өседі. Бұны естіген хан Алашаны қайтарып алу үшін артынан 300 қол әскер жібереді. Бірақ олар қайтпай Алашамен бірге қалып, оны өздерінің ханы деп таниды. Олардың өмір сүру тұрмысы еркін болғандықтан олар өздерін қазақ деп атап кетеді.
Айта кетсек, дәл осы 300 әскер кейін қазақтың 300-ін құрайды. Осы аңыздың тағы да бірнеше нұсқалары бар. Оларды кезінде Мәшһүр Жүсіп Көпеев, Рашида Дин, Шоқан Уәлиханов жайында тағы басқалары жазып кеткен. Егер де қызық болса, кітапханаға барып аңыздарды оқи аласыздар. Сонымен қоса Қалша Қадыр Батыр жайлы аңыз да бар. Ол аңыз 3-ші шығарылымда айтылып кеткен. Сілтеме осы жерде және астында. Ал енді осы фразаны қайдан шыққанын түсіндіріп кетейін. Қазақтар 300-ге бөлінбейді, 300-ден тұрады деген. Қазақтар жақсы кездерде бөліне бастаған. Мысалы, Қасым ханнан кейінгі уақыт. Осындай кезде сырттан жау келіп, қазақтарға зақым келтірген. Мысалы, ойрат жоңғарлардың шапқыншылығы. Осындай қиын заманда бөлінбей бірігу керек екенін қазақтар түсіне бастайды. Осылайша қазақтар 300-ге бөлінбейді, 300-ден тұрады деген идеология туады. Осы идеологияны Төке хан қолдаған. Ол жүздердің басына билерді қойған. Әр қашан қазақтар біріккен кезде кез келген жауға қарсы тұра алған. Ал бөлінген кезде, бөлінгенде бөрі жейді. Қазақтардың өз ара бөлінуі ол халқымыздың әлсіз жері. Осы әлсіз жерімізді кезінде жоңғарлар да, Ресей де қазақ жеріне бірнеше хан тағайындап қолданған. Бөліп алды, билей бер саясаты. Және де басқаларды кінәлауды қояйық. Ойбай, біз аналар болмаса осындай болушы едік деп. Мықты мемлекет пен мықты халық болу үшін ең әуелі біз өзіміз мықты болу керекпіз. Жаман қасиеттерден айырылып. Құрметті көрермендер, арнада видеолар шықпағанына көп болды. Сол үшін осы видеоны көбірек адам көру үшін лайк басып, комментарий тастай салсаңыз, керемет болушы еді. Бәріңізге рахмет, көріскенше.